Виза фри бағдарламасының түсірілім тобы жылы және қонақ жай Өзбекстанға сапарын жалғастырады. Және бүгін мынадай фактілерді біле аласыздар. Мұсылмандардың қасиетті орындарына сапар шегуден туристер қандай әсер алады? Саяхатқа қазақстандықтар өте көп келіп жатыр бізге. Оларға да біз барлық шарайттарын жаратып беріп жатырмыз. Себебі Самарқан қаласына, Бұхара қаласына, Хива қалаларына барғысы келеді. Неліктен Өзбекстанда әлемдегі ең үлкен қазақ диаспораларының бірі тұрады? Және мектепте балаларға не үйретеді? Бізде мына қазақ тілінде алып барылатын мектептерде оқушылар төрт тілде үйренеді. Қазақ тілі, кейін өзбек тілі, одан кейін английский и орыс тілі. Қазақстандық әртістер өзбек режиссерлер мен бейне клиптерді қалай түсіреді? Және Орталық Азияның бірыңғай кино нарығы қашан құрылады? СРО кезіндегіде қазақ актерлері біздің фильмдерге түсіп, ал біздің актерлер сіздердің киноларыңызға түсі. Мұндай фильмдерді екі елде де көрсете аламыз. Мінсіз палауды қалай таңдауға болады? У нас каждый день готовится полтонны. Бізде күн сайын жарты тонна палау пісіріледі. Дәл қазір мұнда 350 келі палау бар. 350 килограмм. Өзбекстан туралы ең қызықты жайттарды және осы елдің ерекше батырларын Виза Фри бағдарламасынан алдағы 20 минутта көре аласыздар. Көптеген саяхатшылар шығыстың құпиясын ашып, оның көрнекті орындарын білуді армандайды. Өзбекстанда мұны жүзеге асыруға мүмкіндік бар. Бұл ел ежелгі заманның мәдениеті мен өзіндік ерекшеліктерін сіңіре білген қазына толы сандық. Өзбекстанның тарихи қалалары, ғасырлар жылнамасын сақтап, өткеннен сыр шертетін алуан түрлі сәулет ескерткіштеріне бай. Осындай қызықты орындардың бірі қазақтар қадір тұтатын Төле би кесенесі. Ұлы жүздің ханы Жолбарыстың қазасынан соң Төле би Ташкентті 6 жыл қатарынан 1749 жылға дейін басқарғандықтан. Ол дүниеден өткеннен кейін осында жерленді. Мына сәулет жауқары Дулат руынан шыққан, халық қалдырғаш, яғни қарлығаш деп атап кеткен үлкен орданың басқарушысы, қазақтың Төле биінің құрметіне аталған. Ташкенттегі кесенеге қажылыққа барушылар көп. Мұндағы танымал бабаның зиратына миллиондаған қазақ келеді. Ғимарат 15-ші ғасырда күйдірілген кірпіштен тұрғызылды. Оның аласа 12 қырлы барабандағы қос пирамида тәріздес күмбезі Өзбекстан үшін маңызды. Заманауи Өзбекстанда тұрып жатқан қазақ диаспорасы саны жағынан әлемде екінші орын алады. Ресми емес мәліметтерге жүгінсек, олардың саны 1,5 миллионнан 2 миллионға жетіп қалады. Яғни Қытайдан кейін орында тұр. Екі бауырлас елдің шекарала жерлерінде қазақтар мен өзбектер ғасырлар бойы бейбіт өмір сүріп жатыр. Бүгінде Өзбекстан этникалық қазақтар үшін екінші отанға айналды. Мұнда олар өздерінің ұлттық әдет-ғұрыптарын сақтап, мәдениеті мен туған тілін еркін дамыта алады. Өзбекстанда қазақ ұлттық мәдени орталығы 2017 жылы 25 жасқа толды. Осы шоғырланған жерде қазақтардың орталықтары ашылған, мәселен, 10 орталық бар. Бұл Хорезм вилаятында, Жизақ вилаятында, Наваи вилаятында, Бұхара вилаятында, Ташкент вилаятында, Ташкент қаласында осы сияқты 10 бөліміміз бар. Бұлардың барлығы бүгінгі күндегі өсіп келе жатқан жастар тілін жоғалтпасын. Тіл жоғалтты дегені ұлт жоғалтты деген. Соның үшін бұларды тілді жоғалтпау үшін қазақ тілін, әдет, үрпін, салтын жоғалтпау үшін осы мәдени орталық жұмыс атқарады. Міне, бейіл 26 жыл болып отыр. Бізде Өзбекстанда миллионнан астам қазақтар жасайды. 396 қазақ мектебі бар. Бұл Өзбекстан аумағындағы қазақша білім беретін ескі мектептердің бірі. Ол бір ғасырға жуық жұмыс істеп келеді. Оқу ордасының негізі 1926 жылы оқу ордасының негізі қаланды. Алдымен білім берудің 7 жылдық бағдарламасы жүргізіліп, кейін 10 жылдыққа көшірілді. Бір кездері ол Дінмұхамед Қонаевтың есімімен аталатын. Бүгінде жай 13 саны берілген. Мұнда 365 бала білім алып, 27 мұғалім жұмыс істейді. Бізде мына қазақ тілінде алып барылатын мектептерде оқушылар төрт тілде үйренеді. Қазақ тілі, өзінің тілі болған үшін, кейін өзбек тілі,
давлет тілі, өзбек тілі болған үшін өзбек тілі үйренеді. Одан кейін английский и орыс тілі. Төрт тілде оқытылады. Енді кадрға келетін болсақ, давлет тіліміз өзбек тілі болғандықтан, балдар оны бәбір не болғандығын білу қажет. Соман бірге сабақтарда ям, егер өзбек апай ағай кіретін болса, одан ондай проблема жоқ бізде. Оқу озаты, белсенді оқушы, әрі ұстаздарының мақтанышы, 8-ші сынып оқушысы Әлия этникалық қазақ. Ол бұл мектепте 1-ші сыныптан бастап оқиды. Кітап оқығанды жақсы көреді. 14 жасында ол қазақ классикасын оқып тастаған. Ал болашақ мамандығын таңдауға әлі ойланып жүр. Оны көбіне поэзия мен медицина қызықтырады. Мен өз ана тілімді сүйіп өтемін. Мен өз келешегімді Өзбекстан еліне үлесімді қосамын. Мен өзімнің келешектегі мақсатым дәрігер болу және Өзбекстанға өз үлесімді қосу. Қазақстан Республикасы барлық елдерге қарағанда өте барлық елдермен арасына қосылған өте даңқ кеткен дамыған республика болып саналады. Қазақстан елі өте көрнекті. Балалар өзінің туған жерін, өскен елін өте жақсы көреді. Сонымен қатар ата мекені Қазақстан туралы көп білгісі келеді. Балаларымыз өте талантты, білімді балалар. Келешекте олардан жақсы үміт күтеміз. Біздің Өзбекстандағы қазақ мектептеріне ең қажетті балалар үшін керек заттар бізге әдеби оқулықтар көбірек қажет, төменгі сыныптар үшін ертегі кітаптар болса, балаларға арналған, балалар әдебиетіне арналған өлеңдер болса дейміз көбірек, балалардың тілін дамытуда. Сейдалы Баймырзаев бұрын осы мектепте оқып, кейін мұнда жұмыс істеп, біраздан соң оны басқарған құрметті ардагер ұстаз. Қазір ол математика пәнінен сабақ береді. Оның ата-анасы да осы оқу орнында жұмыс істеген. Мектептің барлық кезеңдері алғашқыда балалардың ескі тар кабинеттерде отырғаны және жаңа ғимараттың ашылғаны Сейдалының есінде. Өзбекстандағы мемлекеттік бағдарлама нәтижесінде осы жаңа құрылысқа енгізілді мектебіміз. Мен сол кезде өзім директор едім. Сөйтіп 2 гектар жер ажыратты осы мектебімізге. Осы жаңа зданияда оқып отырмыз. Әкем де соғысқа барып, соғыстан кейін осы мектепте тарих пәнінен мұғалым болған, анам математика пәнінен мұғалым болған. Біз үйімізде 4 перзент болған, 4-өмізде математикпіз. Ана жолын қуғамыз. Осы мектеп менің өзім оқыған мектебім, осы мектепті істеп келемін. Ойлаймын, осы мектептен пенсияға шығамын деп. Қазақстан мен Өзбекстанда тарих, әдет ғұрып пен тілдің ұқсастығы біріктіреді. Сондықтан да қазақтар мұнда емін еркін өмір сүреді. Олардың рухани және шығармашылық жағынан дамуына барлық мүмкіндік бар. Мұны қоғам қайраткерлері мен әрі саясаткерлер де түсінеді. У нас и языковая группа одна. Только, может быть, в зависимости от региона, есть свои наречия там. Біз бір тілдік топқа кіреміз. Өңірге байланысты сөйлеу түрліше болғанымен, біздер бір-бірімізді анық түсінеміз. Сколько у нас совместных семей есть, об этом тоже не надо забывать, и которые очень хорошо. Бізде екі ұлт өкілдерінен құралған отбасылар бар. Олар үлгілі жанұялар. Міне бізді біріктіретін күш осында жатыр. Да, андалла. Очень хорошие отношения. Так что вот на в чем наша сила, и в этом это все нас объединяет. Саяхатқа қазақстандықтар өте көп келіп жатыр бізге. Оларға да біз барлық шарайттарын жарат беріп жатырмыз. Себебі Самарқан қаласына, Бұхара қаласына, Хива қалаларына барып зияраттар қылып кетіп жатыр. Бала шаға неберелерімен келіп жатыр. Аталас, дос, ел. Соның ішінде бұл жерде бабалары жатқан адамдар бар. Соның үшін бабаларына келіп зиярат қылып, саяхат қылып жатқан адамның сан-санағы жоқ. Және де бұл сүйіспеншілікті өнер арқылы берген дұрыс. Жарқын мысал ретінде Қазақтың ағартушы гуманисті, философ, жазушы және композитор Абай Құнанбаевтың шығармашылығын алуға болады. Қазақ даласының ұлы тұлғасына Өзбекстанда үлкен құрметпен қарайды. Мұнда Абайға 9 метрлік ескерткіш орнатылған. Ол қазақстандық елшілікке қарама-қарсы орналасты. Ал қазақтың мәдени орталығы ұлы ойшылдың тұлғасын өзге де креативті тәсілдермен насихаттайды. Жазушылар, біздің ақындар, олардың барлығына үлкен құрмет жасап, міне 15 март
2018 жылда Абайды тану, Абайды үйрену бойынша үлкен үкметтің не шығып отыр қарары, сол қарарына асысан Абайды тану бойынша әрбір мектепте военныйлардың несінде оқитын жерлерінде Абай күндерін өткізіп жатыр. Абайдың туылған күнін атап, оған гүл қоюының барлығын елшілікпен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Қазақ және өзбек мәдениетінің өзара кірігуін медиа индустрия өкілдері де құптады. Олар мұны үлкен экран арқылы нақтырақ айтсақ, бірыңғай орталық Азия кино нарығын қалыптастыру арқылы іске асыруды ұсынып отыр. Вот я был когда в Кыргызстане на фестивале короткометражных фильмов. Вот, там коллеги из Кыргызстана предложили создать единый кинорынок, центральноазиатский кинорынок. Мен Кыргызстанда қысқа метражды фильмдер фестивалінде болған кезімде Кыргызстандық әртістер Орталық Азияның ортақ кино нарығын құруды ұсынды. КСРО кезіндегідей біздің актерлер сіздердің фильмдеріңізге, ал сіздің актерлер біздердің фильмдерімізге түсетін болса, мұндай фильмдерді екі елде де көрсете аламыз. Егер бізде ортақ прокат жүйесі, ортақ кино нарық болса, бұл барлық елдердің кинематографистеріне арналады. Человеческий потенциал, да? У нас 30 миллионов. У вас есть финансовый потенциал. Это можно взаимовыгодно все как-то воспользоваться. Бізде адами қаржы потенциал бар. Бір толық метрге біріктірілген қысқа метражды фильмдердің кино жинағын құруға болады. Из короткометражных фильмов всех пяти республик, центральноазиатских республик, создать киноальманах короткометражные фильмы, объединенные в один полный метр. Болашаққа зор идеялар бар мына екі шығармашылық иесі достар әрі әртістер. Бірі көркем фильмдер түсірсе, екіншісі жарнама роликтер мен бейнеклиптер түсіреді. Олар тек өзбек шоу бизнес емес, сонымен бірге одан тысқары жерлерде сұранысқа ие. Олар қазақстандық жұлдыздармен жиі жұмыс жасайды. Біздің әртістер Өзбекстанға бірінші кезекте жоғары сапа мен тиімді баға үшін барады. Дегенмен өзбектің продакшн саласының кәсіби мамандары өздерінің қаламақыларын айтқан жоқ. Олардың сөзінше нақты бір мөлшерлеме жоқ, барлығы жеке анықталады. Мы узбеки такой народ, любим поторговаться, понимаете? Поэтому первая сумма, что скажется, это все равно ни о чем не говорит. Біз өзбек халқы саудаласқан ұнатамыз. Сондықтан бірінші айтылған бағаның мәні жоқ. Сол себепте біз музыканы тыңдағаннан кейін оның мағынасы ұнаса, осыған қарап ешкімді ренжітпеуге тырысамыз. Мы знаем, как они привлекают российских режиссеров. Қазақстанда түсірілімнің қымбат екенін білеміз. Біз олардың ресейлік, еуропалық режиссерлерді қалай тартатынын және Түркияға бейне клип түсіруге баратындарын білеміз. Финансовые вопросы туда составляющие. Өзбекстанда бейнеклиптер және жарнама роликтерін түсіру жекеге берілсе, кино өндірісі маңызды мемлекеттік мәселелер қатарына жатады. Жыл сайын ел билігі 20 шақты толық метражды көркем картина, ондаған документалды және анимациялық фильм түсіруге қаражат бөледі. Когда говорят, что такое кино, бизнесмен скажет, это бизнес. А творческий человек скажет, это искусство. Кино не деп сұраған кезде кәсіпкер ол бизнес деп жауап береді. Шығармашылық адамы өнер деп жауап береді. Біз ол тек өнер деп айтар болсақ, онда өте баяу дамитын еді. Сол себепті нақ ортасын таңдаған дұрыс. Бұл ақша жасауға болатын өнер. Мемлекеттің кино индустрияны қолдап, демеу көрсеткені қуантады. Өзбек телеарнасы қазір шетелдік сериалдарды жаппай көрсетуден бас тартып, олардың экрандағы орнын отандық сериалдар алмастырып жатыр. Бұл сериалдарда халықтың менталитеті, тарихы, мәдениеті мен тұрмыс тіршілігі көрініс тапқан. Музыкалық бейнеклиптер мен әлеуметтік роликтер туралы да осылай айтуға болады. Лично я больше стараюсь выделять внимание на смысловую нагрузку данного ролика или клипа. Мен осы роликтің немесе клиптің мағынасын жақсы сценарий, жақсы идеялар арқылы ашуға көбірек көңіл бөлгім келеді. Чисто вот свой почерк, что хотим, чтобы был почерк, да, наш, какой-то изюминка наша. Өз бейнеклиптеріміздің өз қолтаңбасы болғанын қалаймыз. Чтобы напоминало, да, узнаваемость была, да, у наших клипов.
Бірегейлікке ұмтылу өзбектерге тән қасиет. Олардың жасаған барлығы істерінде шығыс ерекшеліктері бар. Үйлердің барлығының айрықша сәулеті бар. Шеберлердің бұйымдары бір данадан, ал өзбек асханасының дәмі әркез тіл үйреді. Далада қыс, небәрі 2 градус жылы болғанына қарамастан, мұнда сіздерді күлімдеп қарсы алып дәмді шай ұсынады. Күн сайын өзбектер осы сусының 2 литрін тұтынады. Міндетті түрде лимон мен нават қосады. Өзбек қанты, ағза жасушаларын оттегімен қамтамасыз етіп, артық сұйықтықты шығарады. Әрі энергия береді деп саналады. Нағыз палаудың отаны саналатын ел. Өзбек палауы бұл ұлттық мәдениеттің бір бөлігі. Өзбекстанда дүниеге келгенде палау, үйленгенде палау және дүниеден озғанда палау деп әзілдейді. Бұл шынымен де солай. Кез келген оқиға күріш, ет пен көкөністер қосылатын тағам дайындап аталып өтіледі. Мінсіз палаудың қалай дайындалатынын білу үшін біз арнайы Орталық Азия палау орталығына арнайы келдік. Нағыз өзбек палауын тек ер адамдар дайындай. Мұндай маңызды іс әйелдерге тапсырылмайды. Жалпы Өзбекстанда бұл тағамды пісірудің бірнеше рецепті бар. Әр өңір өз тәсілімен дайындайды. Дегенмен тек осында сіздер той палауынан дәм тата аласыздар. Бүгін біздің аспазда тойға тапсырыстар жоқ, және ол Ташкентте палау дайындау құпиясымен бөліседі. У нас каждый день готовится полтонны плова. Именно здесь сейчас, если общее количество считать будем, здесь 350 килограмм. Бізде күн сайын жарты тонна палау дайындалады. Санайтын болсақ, дәл қазір мұнда 350 келі палау бар. Мысалы, 50 келі палау пісіру үшін 50 келі күріш, 50 келі сәбіз, 50 келі ет қажет. Мұнда ет 50-50. Демек, жартысы сыр, жартысы қой еті. Сонымен бірге мейіз, бұршақ қосылады. Здесь идет у нас узюм, горох. Высший сорт, все. Сондай-ақ 25 келі өсімдік майы, 2 есе аз су, 20 шақты пияз бен 2 келі тұзға жет болады. Палау міндетті түрде үлкен қазанда дайындалып, от жағуға тек ағаш отын қолданылады. Солай дәмдірек. Бұл процесті ұйымдастыру үшін аспаз жұмысқа сағат 7-де келеді. 7 часов мы здесь каждый день. Вот за 4 часа. Күн сайын біз осы жерге 7-те келеміз. 4 сағатта пияз, етті турап барлығын дайындап қоямыз. Сосын алдымен ет, пияз, сәбіз, су құйып, ал күріш 1 сағаттан кейін салынады. Барлығын шын жүректен ақ көңілмен пісіру қажет. Әргез жақсылық тойласаң дәмді палау шығады. Итакда хороший плов получится. Өзбек палауы біртіндеп әлемді жаулап жатыр. Былтыр бұл тағам ЮНЕСКО-ның материалдық мұра тізіміне енгізілді. Ең қызығы, Өзбекстанда палауды дайындау кезінде қазанның бетін жаппай, тек күріштің ортасын кішкене кесемен жабады. Бастысы, күріш дұрыс таңдалу керек. Это рис харизмский, называется это лазерный. Из этого риса свадебный плов очень вкусно готовится. Бұл күріштен той палауы дәмді шығады. Ұзын күріш бәріне ұнайды. Бізге адамдар күнде келіп рахмет айтады. Өзіңіз дәмін татып, шынымен де палаудың дәмді екенін көріңіз. Очень вкусно. Вот сами попробуйте. Увидите, как у нас вкусный плов. Әрине, біз палаудың дәмін таттық. Дегенмен оның керемет дәмін айтып жеткізу мүмкін емес. Бұл үшін Өзбекстанға барып, осы тағамға тапсырыс беру қажет. Оның үстіне бүгінде елдеріміз арасында визасыз тәртіп өз күшінде. Бұл елде сізді тек гастрономия таңғалдырып қоймай, табиғаты, сәулеті, қонақ жайлылығы қуантады. Дегенмен Өзбекстан үшін басты құндылық бұл адамдар. Шығыс мінезді халық ашу немесе жақтырмауды ашық көрсетпейді. Олар әдепті болуға үйренген. Ешқашан сіздің өтінішіңізге қарсы келмей, дәстүрлі түрде хоп майли, яғни жақсы деп жауап береді. Бүгінде ресми Ташкенттің сыртқы саясаты жаңарсада, Қазақстан Өзбекстанның стратегиялық әріптесі ретінде қала береді. Екі елдің тарихына қарап, әрі бұл екеуінің әркез бірге болып, бірін-бірі қолдауы маңызды екенін түсіне отырып, мұнда қазақстандықтарды бауырлар деп атайды.